Шәмил Әбілтай, күйші, домбырашы, композитор, әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. 1948 жылы Атырау облысы Дендер ауданында дүниеге келген. Ұлытау атты күй кітабы мен Ордабасы атты күй табағы жарық көрген. Үкілі домбыра, домбыра дастансында телевизиялық бағдарламалардың жүргізушісі. Домалағана, Бекет ата, Шақшақ Жәнібек, Ордабасы Түркістан сынды жыр толғаулардың авторы. Қазақстан Ленин Комсомол сыйлығының, Жастар одағы сыйлығының лауреаты. 1994 жылы Түркияның Измир қаласында өткен халықаралық дүниежүзілік құрылтайда жыршы атағын иемденген өнер өкілі. Жері жаннат, Жетісу елінен көзбен көріп, көңілге түйген көркем әсерлерімді әннің күйдің тілімен сөйлету суреткерлік дағдыма айналды. Ілияс Жансүгіровтің домбыра деген өлеңіне шығарған әнімен бастайын. Тау сондай сылдыра, желпін-желпін жел соқтыр. Тауда тұман тұрмасын, көкте бұлт ыдыра, тыңдамаған қалмасын, ойды қырды қыдыра. Тарт күйіңді домбыра, құлшына тарт. Домбыра, екі желі, үш қазық, тоғыз ноқта домбыра, ойнатайын он саусақ, қолындайын құлдыра. Бозда бозда бота күй, қашағанда құлдыра, құлшына тарт. Домбыра. Еңбек елдің күйшісі, құлағымды қиқулат, көңілімді қандыра, көргеніңді күйгіла, тәтті-тәтті күйге тарт, төгіл-төгіл тәтті күй, тарт күйіңді домбыра, құлшына тарт. Домбыра, екі желі, үш қазық, тоғыз ноқта домбыра, ойнатайын он саусақ, қолындайын құлдыра, бозда-бозда бота күй, қашағанда құлдыра, құлшына тарт. Домбыра. Еңбек елдің жыршысы, жанымды бір жадырат, көкейіме қондыра, тәтті-тәтті күйге тарт, жаң өмірді жырғыла, шежіре шешен соңғыла, тарт күйіңді домбыра, құлшына тарт. Домбыра, екі желі, үш қазық, тоғыз ноқта домбыра, ойнатайын он саусақ, құлындайын құлдыра, бозда-бозда бота күй, қашағанда құлдыра, құлшына тарт. Домбыра. Тұрсынзада Есімжановтың өлеңіне шығарған әнім «Жеті су». Сайран бақнуларың арманның өлкесіндей жұмақ. Сарқырап сулар аспанның кеудесінен қолап. Алыса жарысқандай таң атқан шақтарда таулардың шатқалында тулап. Алтын жал арыстандай күз өткен Алатау, Даратау, Данатау, жеті суым менің. Жеті су отанның иырындай, жауас бас тауларым қиырымбай менің. Жеті өзен сырнайдай, жарыса жырлайдай еңбек әнім. Кең далам есігім, белдерім бесігім, ақын өлкем менің.
Ürensin babamdan mängelik urpağına kalgın. Muramsın babamdan sendilik jiqazına kalgın. Mızgıma senim deysin, saltanat saf körüp, tapjılmas taqdiriksin ülkem. Kazaktın töründeysin, şarlaydı kıranın, samğaydı ullanın, jeti sulum menin. Jeti sul otanın iyiğinday, Жауас бастауларым қиырымбай менің. Жеті өзен сен сердей шыңдар тұр теңселмей қолын ұстап. Кең далам есігім, белдерім бесігім, батыр өлкем менің. Әнімнің сөзін жазған Базарбай Иман. Ырыздықты Алла берді, жомарт бойдан үрді. Қызметті адал еңбек еді, пайда көрді. Сүйінбай Жамбыл ақындардың демеушісі болған тұлға. Айналған өзін орға. Қайталап сөзін жылда, қосамыз жырға. Алматыны бек сақтап қалған атым таймедеу, бойында озық талғам аса жомарт. Сансыз байлық ел жаттағып алған. Шет қашпаған бекер мал шашпаған, үкімет қазынасына сыйым деп тастаған. Медеу мұз айдын, медеу аудан, Алматыға сай құралды. Ауданым мәнді оранды, ұшырып сан қыранды, болғай ұланды. Алматыны бек сақтап қалған атым таймедеу, бойында озық талғам аса жомарт. Сансыз байлық ел жаттап алған. Бауыржан Жақыптың «Жамбылдың киесі» деген өлеңіне шығарған ән толғауым. Сүйінбайдан бата алып, ел тағдырын жырлаған. Домбыра шертсе оталып,
Qasırlar önün tıngdağan Babalar dağısın jetkizip Ağısa jırdı tınbağan Özen bop ömür ötkizip Tolkınlar bolıp tuğlağan Sözleri şoktay janatın Seksevül bolıp kumdardan Kündür bop kağıp kanatın Aylar bop tünde nurlanğan Teniz bop bir de tebrenip Karsılgan oy men tandalvan Tobuz bop bir de küngrenip Abız bop bir de tolğanğan Kolman betpenen aytısan Aytısa şıñnan Kayta uşan Jıynasa kärü jastardı Jırlasa ağız dastandı Silkinken jerde dausı men Küngrentken alıp asmandı Leyli Mecnun kız jibek Tövülse aşık nebizin Orak mamay yedige Şaykaltkan jırdın tenizin Kanjı alıp bugün bay Kara gerey kaman bay Şafır aştın Nauruz bay Tutukken kazak yerine Ер назар менен бекетті үлгіткен қазақ еліне Домбырасын қолға алып, бол мұрасын қолғанып Қабағын қағып қанатын қырандай ұшқан қомдағаны Қас тұлпардай көсілсе Соңынан өрген шаңғалап Әулие шалға табынған Үлкенде кіші таңғалап Сөз соққан ұстам сен едің Қыздырған жырдың көрігі Bulaqtay möldür söz tıyğan Bastağan özün joldanğal Jırı tizginin ağıtsam Kiyimnin biri sen jambıl Men bir tuğan karöden Yemnin biri sen jambıl Attanğan özün joldalıs Kiyim bar kızıl jol barıs Түсіме менің кір баба, қыран бовыштың көңімде, үйімнің тұрсын көрінде, желеп те жебеп жүрі баба. Қожайынның үйінде жұмыс істеп жүрген күндердің бірінде атам Еңбегіне алған ескі етікті нанға айырбастау үшін қала базарына барады. Жейтін бірдеңе іздеу мақсатында ағасы Қасыммен бірге әкем де базарға кетеді. Қалаға барар жолда оларды қаңғыбас балаларды жинап жүрген милиция патрулі тоқтатады. Нашар киінген екеуін Тұл жетім қаңғыбас балалар деп ойлап, оларды күшпен арбаға отырғызады. Балалардың қаңғыбас емеспіз, біздің ата-анамыз бар деген сөздеріне жалынып жалбарынғанына милиционерлер назар аудармайды.
bir saatten sonra onlar da yetimlerde kabıldayın kirge gelir. Kuşatların şoğul resimdeginden giyin balalar üyünü apargan. Oselayşa, əkem, az gana kumru kalan ata anasının közü tırsındak yetim atangan. Sol kasiretti günü əjem üyde kışı kızmen kalat. Әкемнің қарындасы қатты суықтан қорғанып, пештің жанында ойнап отырған екен. Бір кезде аяғы тайып, жанып тұрған отқа түсіп кеткен. Сал болып төсекке таңылған ана сәбиіне қол ұшын соза алмайды. Туған баласы тірідей өрт құшағына оранған қасіретті оқиғаны көруден басқа дәрмені жоқ. Ана жүрегі де осынау жан шошырлық көрініске шыдай алмай бір неше минуттан кейін мәңгілік тыныс тапқан. Бір сұмдықты сезген атам мен Яқып жүгіріп жеткен. Қайғылы оқиғаны көріп, әлдермені құрыған атам әйелінің жанына тізерлей отырып, егіліп жылаған. Осы аралықта Яқып пешке су шашып одан жанып кеткен қыздың денесін шығарып алған. Яқып атама әйелі мен қызын жерлеуге көмектескен, одан кейін екеуі жоғалған балаларды іздеуге шыққан. Ұзақ уақыт іздегенмен нәтиже болмаған. Бұл әйелі мен қызының өліміне қосымша тағы бір үлкен соққы болды. Оған қосылын қылмыскерлер немесе әлдегім құлдыққа алып кеткенде көрінеді. Ол кезде мұндайлар көп екен. Үйге әрең дегенде жеткен ол Яқыпке өмірдің мүлде мәні қалмағанын айтып мұңаяды. Балалардың бірі қайтып оралатын болса, қол ұшын беруді сұрайды. Сол түні атам үйден бір жола кеткен. Содан кейін оны ешкім көрмеген. Осылайша ол із-түзсіз жоғалған деп жазады Қасым Жомарт Тоқаев әке туралы толған сатты кітабында. Осы жолдарды оқығаннан кейін ғайыпқа сіңіп кеткен атамызға ескерткіш орнату ниетімен күй шығарып Тоқай тағдыр деп атадым.